Sabahımız. Бүгінгі сабағымыз атом иондері туралы денсаулық бөлімі. Менің есімім Алтынгүл. Атоми компанияда мен 2 жыл болды істегеніме. Мастер продажбын. Маркетинг орталығында істеп отырмын. Атом иондері бізге қазіргі қиын заманда бәрімізге өте керек болып жатыр. Мына жерде біздің офистағы суретті салдым, суретті түсірдім. Біздің компаниядағы өнімдерін қараңыз. Мына жерде витамин С және пробиотик, ифимахимен мынау үш өнім өте керек нәрсе қазір болып отыр, өйткені иммунитетті көтеру керек қазір. Көп инфекциялар болып жатыр, өздеріңіз білесіңдер. Мынау женьшень, женьшень гранулымен, женьшень стикпен. Оны күні бойы сумкаға салып алып ішуге болады. Сосын мына жерде қараңыз, мынау женская сафора әйелдердің денсаулығына. Мынау вишневый желе, витаминдер, мынау нони, жедел жәрдем бір инфекция ауырып қалсаңыз, кез келген ауруларға жарайды, фолиевая кислота, екіқабат әйелдерге, үлкен кісілерге жарайды, мынау лютеин мен люоксантин, көздің дәрумендері, қазір өйткені бәрі компьютермен отырады, соткалармен отырады, сол өте керек дәрумен 6 жастан уже балаларға беруге болады лютеинді. Сосын мына жерде міне гранатовый желе мен железо, міне сол гранатовый железо ол гемоглобинді көтереді, өте керек нәрсе, кімде анемия болса, витамин жеткілікті болмаса. Мынау кальций мен мультивитамин, турмацин, қазір мына жерде сопальмета, ол ерлердің денсаулығына арналған, расторопша бауырды тазалайтын, мынаның қараңыз, мынау омега мен балаларға арналған омега, и омега 3 аляска, ол үлкен адамдарға. Мынау спрей, егер ангина болса, тамақтарыңыз ауырса, ол керек болады спрей. Мынау гинга мен комплекс витамин В дәрумендер, и мынау спирулина и питьевой коллаген. Біз бәріміз қазір оқудамыз. Мен өте қоныштымын осы лидер жолы оқымызға қатынасқаныма. Бәрімізден рахмет. Қазақстандағы бірінші стар мастер СНГ және Корея үлкен көшбасшымызға, Микаға осы оқуымызды қазақ тілінде бастағанына. Оның өткен сабақтар өте күшті болатыр. Міне бизнес-тренер Стелла Хигай жүргізіп жатыр. Біздің Шарон Розамыз Қарлығаш Тұрысбекова. Міне біздің жүргізушілер Ника мен Айгерім Масанова. Сосын Күнту Арайлы күшті бізге неге атоми деп айтып берген. Сосын мынау Айжан Бекшибаева атомиды қалай компания туралы айтқан. И кім? Жанна Жылгелдинова косметика өнімдер туралы бізге айтып атқан өткен сабақта. Үлкен рахмет бәріңізге. Қазір атоми бизнеске үнемі оқуымыз керек. Және практикамен жақсы нәтижеге жету.
қыркүйекте Atomic KZ сайт ашылады. Міне біз басшы офистамыз. Онда склад болады, Алматыда сабақ сыйақымызды теңгемен аламыз. Қандай тамаша болады. Мынау біз офистамыз, біздің офис Арбатта. Біз осы офиста презентация оқимыз, маркетинг туралы, продукция туралы, мастер-класс жасаймыз. Бізге келіңіз. Кунаев Жібек жолда. Біз шақырамыз сізді. Атоми бестселлерден Химахимнен бастайық. Атоми энергия институты жасаған нанотехнологиялар GMP, HASP, Samsung, LOHAS, Дерматест, Халал, тағы басқа халықаралық сертификаттармен жарысталған сапа және кепілдіктер. Хема гемоглобин, басқаша айтқанда, ол қан. Хим ол кореше күш деген сөз. Сонда күш беретін дәрумен дейміз. Бұрын бір упаковкада 30 пакетик болған. Қазір 60 пакет. Бірақ бағасы көтерілмеген. Яғни бәріміз өте сапалы өнімді жеткілікті бағамен аламыз. Ол бағалары көтерілмейді. Атоми девиздер өте маңызды. Сол үшін біз айтып отырмыз, өткені продукция бәрімізге жеткілікті. Өте сапасы жақсы. Сонда бірінші бізге арайлым, күнту арайлым айтқан, жанға қамқор болу, екінші сенімді ақтау, үшінші болашақ көріністің қалыптар тару, жан тәнімен қызмет кету. Бірнеше жылдар Химахим АқШ, Канада, Австралия және Азияның көп елдерінде сатылудың хиті болып табылады. Үкіметтің тапсыру бойынша оңтүстік Кореяның Ни Атом энергетикасында 8 жыл зерттелді, 5 миллион доллар жұмсалды. Химахим адамның денсаулығына және иммунитетті көтеруге арналған иммуномодулятор антиоксидант. Құрамында шөптер, дудник, японды пион, жгун, бараздаплотник, және лимон қышқылы, тиамин, рибофлавин, пантотен қышқылы, С, В1, В2, В6 витаминдер. Химахим қанмен лимфаны тазалайды, сонымен қанды сұйықтатады. Үлкен адамдарға ең керекті өмірлік күш қуаттарын артуға өндірілген. Жұмысшыларға шаршағанда күні бойы көп жұмыс істегенде, стресс, ұйқы қанбаса, нерв жүйелерді емдейді. Радиация алған адамдарға онкология, диабет, гипертония, аллергия аурулардан профилактика жасайтын кісілерге. Қан тазартқандықтан терінің ауруларын емдейді. Псориаз, витилиго, тағы басқа. Пандемия мезгілінде Атомидағы химахим, спирулина, пробиотик, витамин С дәрумендерге қажетті емге қасиеті бар. Химахим пайдаланған көп кісілер пікірлер айтады. Сонда YouTube-тарда, чаттарда қараңыз, тұмау ауру азайды, сирек болып қалды. Үш қарап химахимнен кейін астмадан құтылдым, демалу жеңілдеді, өзімді жақсы сезінемін. Инсульттан бұзылған мидың функциялары жақсарады. С витаминмен химахимнің арқасында сонымен бірге COVID-тан адамдар тез жазылады. Панкреатит, қан диабеті, анемия, артрит ауруларды кетіреді. Вирустық инфекция, герпес зостер, папилломалар, цитомегаловирус, бауырдың аурулары жеңілдейді. Екі адам кен, денедегі көздің астындағы дақтар жойылады.
Бір қорап химахимнан кейін гемоглобин 105-тен 130-ға дейін көтерілді. Құлақтағы шу жойылады. Сондай пікірлер адамдар жазады. Өкінішке қарай қазір көп адамдар ковидпен ауырып жатыр. Профилактика үшін иммунитетті көтеру керек. Хемохим ол иммунитетті көтереді. Женьшень, витамин С. Бірақ уже ковид басталғанда дәрігерлер бұндай рецепт жазған, соны мен тоже жазып алдым, сізге көрсетейін деп отырмын. Күніне 5-6 стек хемохим, артынан су ішу керек, көбірек су күн бойы ішу керек. Витамин С күніне 4 стектен 4 күн қажет. Нони шырыны 30 мл-ден күніне 2 рет. Женьшень желе күніне 2 стек. Омега 3. Соны бәрін ішсеңіз, 5-6 күнде жазуға болады. Қазір көп адамдар сонымен жазуға батыр, офиста мен істеп отқанда келген адамдар бәрі айтады, бізге өте көмектесті деп. Екінші сондай жақсы дәрумен ол витамин С. Өсімдіктер мен жануарлардың айырмашылығы адамдар С дәруменін өздігінен шығара алмайды, сондықтан оны тамақпен бірге қабылдау керек. С витаминінің негізгі көзі бұл жаңа піскен көкөністер мен жемістер, бірақ ол пісіру қайнату кезінде оны оңай жойылады. Тамақ құрамындағы С дәрумені және қосымша құрамындағы С дәрумені өте ұқсас. Темекі шегетіндерге және ішке контрацептивті қабылдайтын әйелдерге тәуліктік дозаны арттыру ұсынылады. Көрсеткіштері, витамин С-ні ішудің көрсеткіштері мынандай қараңыз. Көп ет жейтін адамдар, олар витамин С жесе, сонда ішінде фрукты, жеміс жидектер, сондай нелер фруктылар көп қой, сонда жеңілдеу болады. Жеткілікті дәрумендер қабылдамайтын адамдар, өзіңіз түсінесіз дәрумендерді міндетті түрде қабылдау керек, өйткені қазіргі тамақтарда жетпейді ол витаминдер. Ыңғайлы форматта С дәрумені қажет адамдар, ол неде ұсақ, не бар жоқ түрінде ішеміз ғой, сонда жақсы болады. Тамақпен бірге алынған темірдің жақсы сіңірін қалайтын адамдар, энергияның жетіспеушілігінде, ұзақ жұмыс күні бойы істейтін спортшылар, жұмысшылар, өсу кезіндегі балалар, дененің жасушаларын бұзатын еркін радикалдардан өзін қорғасы келетіндер, күйік кезінде және операциядан кейін түндерді нығайту үшін, күніне бір стек тамақпен бірге. Шеді. Келесі біздің сондай пур шай, арықтауға арналған слим боди пур шай дейді. Бірақ ол арықтауғана емес, ол көп қызметтері бар оның пур шайдың. Әйгілі Қытай шайырлы шайының құрамында келесі пайдалы заттар бар. Кахетиндер, антоциандар, және фенол қышқылдары, антиоксидант, бактерияға қарсы және ісікке қарсы қасиеттер бар фенолды қосылыстар тобы. Бұл амин қышқылдардан сусынның барлық сипаттамасы тәуелді, сапасынан бастап түсіне дейін. Алкалоидтар ішінде тейін, теобрамин және теофилин шайға тоникалық әсер етеді. Сусын мидың жұмысын жақсартады, қан тамырларын кеңейтеді, ағзаның жасушалары арқылы өттегінің қазасымалдануын жеделдетеді. Тонусты жоғарылады, ағзаны сақтайтын режимде салмақ жолытуға ықпал етеді. Терінің жастығын ұзартады,
Ағзаны әр түрлі типтегі токсиндерден тазартады, токсиндерден уларды және ауыр металларды жояды, жаман холестерин деңгейін төмендетеді. Қандағы қантты тұрақтандырады және инфаркт немесе инсульт мүмкіндігін азайтады. Пробиотиктер. Пробиотиктер ол өте қазір жақсы, ол жекета бізде жекета бәрі врачтар айтады, жекетені тазалайды, сонда біз білеміз бәріміз иммунитетке ол жақсы. 70% ол жекетеда иммунитет басталады. Сонда іштің жайсыздығы, нашар көңіл күйдің жиі кездесетін себебі. Бұған көптеген себептер бар. Жеңіл желпі тамақтану, дұрыс тамақтанбау, антибиотиктерді қабылдау, судың нашарлығы, стресс және тағы басқа. Бізге одан құтылуға асқорытуды жеңілдететін және зиянды бактерияларды жоятын пайдалы лактобактериялар көмектеседі. Кореялық пробиотик плюс ұнтақты дағамды қоспасы 12 ең пайдалы лактобактериялардың және 3 миллиард пробиотиктің қоспасын қамтиды. Лактокультуралардың арқайсы белгілі бір функцияны орындайды. Препараттың бір қалтасында 2,5 грамм дейін пайдалы бактериялар бар. Ұнтақ дамы жақсы, оны балаларға иммунитеттегі нығайту үшін беруге болады. Бірден бастап, бір пакеттен іштен бастап, бір бөлігін 3 жастан жартысын және 6 жастан бастап толық пакетті беруге болады. Кешкі астан кейін қалташаның ішіндегі ұнтақты аузыңызға салып, артынан сумен ішіп жіберген жөн. Вегетарианды омега-3. Бұл тағамдық жиынтыққа ағзадағы әр түрлі қабыну процестермен күресуге қажетті май қышқылдары бар. Олар тіндердің қалпына келуін және жаңаруын тездетеді, стрессті азайтады, қан қысымын қалыпқа келтіреді. Препарат Алясканың экологиялы таза аумақтарында өндірілетін жоғары сапалы компоненттер негізінде дайындалады. Кішкентай капсулалар қабылдаған кезде ыңғайсыздық туғызбайды. Корея денсаулық сақтау басқармасы жүргізген зерттеулер май қышқылын қабылдау, қан ұйқыстарына қарсы тиімді профилактикалық шара екенін көрсетеді. ЕПА, ДША қан айналымын және барлық ұлпалардың тамақтануын қалыпқа келтіреді. Е дәрумен өзі тамаша антиоксидант болып табылады және клеткаларды қоршаған ортаның теріс әсерінен қорғайды. Күніне 2 капсуладан тамақтан бірге қабылдау қажет. Балаларға арналған омегада бар омега-3 ол 18 айдан бастап 2 айға 120 капсула. Қан көп қанықпаған май қышқылдары біздің денсаулығымыз үшін өте қажет. Олар ағзадағы көптеген химиялық процестерге қатысады. Бірақ ең құнды, сонымен қатар ең жетіспейтін болып омега-3 қышқылдарды саналады. Омега-3 май қышқылдары жүрек тамыр жүйесіне, иммунитетке, тірек қимыл жүйесіне және жүйке жүйесіне ең жақсы әсер етеді. Балаларға арналған омега-3 құрамында қант, синтетикалық тәттілендіргіштер мен бояғыштар жоқ өнім болып табылады. Балаларға арналған омега-3 өндіру үшін солтүстік Атлант және оңтүстік тынық мұхиты аймағындағы балықтардың ұсақ түрлері сардиндер, анчоус пайдаланылады. Лимон майы қосылғандықтан тәтті лимон дәмі бар. Балаңызға балық түріндегі желе капсуларының шайнаған ұнайды. Күніне
Екі рет тамақтан соң бір балықтан қабылдау қажет. Турмацин буындар мен сіңірлер үшін. Қоңыр капсулалар 100% өнділік куркума, халал салындысы және ақ МСМ тағамдық органикалық күкірт. Куркума күшті антиоксидант, қартаю процесін баяулатады. Құрамында макро және микроэлементтер бар. Темір, фосфор, кальций, йод, дәрумендер мен эфир майлары. Және қабынуға қарсы әсері бар. МСМ бұл артрит және буын ауруларына көмек. Сонымен қатар күкірт иммунитетті сақтау үшін коллаген мен глобулиндер өндірісі үшін маңызды. Бұл қоспаның құрамында иммунитеті, алмасу процестерін, ақуыздардың, эритроциттердің, ферменттер мен гормондармен түзілуіне арналған селен бар. Сонымен қатар селен терінің тырнақтың күйіне жағымды әсер етеді. Және еркін радикалдардың пайда болуына жол бермейді. Таңертеңнен кейін екі қоңыр ТМС капсуласын және түстен кейін екі МСМ капсуласын ішіңіз. Тамақты тойып алғаннан кейін сол турмацинді ішу керек. Аш қарынға ішуге болмайды. Мультидәруменді жиынтық келесі біздің дәрумен. Урбанизация және стресс заманында жеміс, жидектер мен көкөністерден керекті дәрумендерді ала алмағандықтан біздің ағзамыз көбірек дәрумендерді қажет етеді. Мультидәрумендер бұл біздің ағзамызды қуаттауға керекті дәрумен мен минералдың жиынтығы. 14 дәрумен: бета-каротин, пантотен қышқылы, фолий қышқылы, А, С, Е, Д, К, В1, В2, В6, В12 дәрумендері, биотин, 9 минерал, кальций, марганец, селен, селен, мыс, магний, темір, йод, хром. Барлық минералдар мен дәрумендер табиғи жолмен алынған. Құрамында жасанды бояғыштар жоқ. Қызыл түс қан айналымын жүйесін ынталандырады. Күлгін түс, фиолетовый деген, терінің, шырышты, қабықтың және көздің көруін жақсартады. Жасыл түс иммундық жүйені жақсартады, сүйек пен тырнақты нығайтады. Сары түс жасушаларды еркін радикалдардың ықпалынан қорғайды. Күніне екі рет күніне екі рет екі данадан тамақпен бірге қабылдау керек. Таңертең сары және күлген түсті күш береді, энерджи. Түсте жасыл мен қызыл түсті қабылдаған жөн, релакс дейді. Пікірлер сондай мультивитаминдер ішетін адамдар айтады. Шашты нығайтады, теріні тазартады, аштық сезім өтіледі, спирулина және омегамен ішкенде аллергия басылады. Триактив кальций келесі дәрумендеріміз 2 айға 180 дана. Б және К дәрумендері және магнимен байытылған кальций. Теңдестірілген формуланың арқасында ағзаға жеңіл сінеді. Кальций жасушалы құралында, жүйке процестерінде, бұлшықет жиырылында және қажетті гормондардың шығарылуына топтырмасы. Жүректің тұрақты жұмысы, жүйке жүйесінің жұмысы және қанның қалыпты ұйы кальцийға баланысты.
кальций аллергияға қарсы қасиетке ие. Оның қатысуымен аллергиялық реакциялардың пайда болуы төмендейді. Ол да пікірлерден сонымен жазылғанын, өйткені сондай көп пікірлер неде чаттарда да бар. Полинос, есек жем, крапивница, тыныс, денкесіну және тағы басқа аурулар жеңілдейді. Кальций гормондар мен ферменттердің белсенділігін артырады, қалыпты ұйқыны қамтамасыз етеді, қан қысымын төмендетеді, ағзаға радионуклидтер мен ауыр металдардың тұздарынан құтылуға көмектеседі. Күніне үш рет бір данадан тамақпен бірге қабылдау қажет. Келесі біздің жақсы сондай өте адамдар жақсы алатын сайта кеде жоқ болып қалады, өткен бәрі алады, көп-көптен спирулина. Ол 2 айға 120 капсула, 9000 тұрады. Құрамында таптырмайтын ферменттер, 2000 минерал, дәрумен және амин қышқылы бар. Аталған балдыр шөптің құрамында 70% дейін ақуыз концентратталған. 10 грамм спирулинада 10 килограмм сәбіз құрамында болатын бета-каротин бар. Аргинин қанды токсиндерден тазартады, құмартуды ұлғайтады. Глютамин қышқылы ақыл ой қабілетін жақсартады. Алкогольден тәуелді адамдарға тәуелділіктен құтылуға көмектеседі. Тиамин жүйке жүйесі мен жүрек қан тамыр жүйесін тыныштандырады, ұйқыңызды жақсартады. Инозитол ағзадан канцерогендерді шығарады және бауыр жұмысын қалпына келтіреді. Фолий қышқылы гемоглобиннің құрылуына жауап береді. Тирозин қартаю процесін бәсеңдетеді. Цистин ұйқы безінің бір қалыпты жұмыс жасауын қолдайды. Фикоцианин ісіктің өсуін қолдайды. Аш қарынға 2 капсуладан қабылдау қажет. Спирулинада пайдаланған көп тоже пікірлер бар. Қараңыз, спирулина болшық еттерді өсіруге пайдалы, сапалы және жақсы меңгерілетін протеин Европадағы спортшылар жиі пайдаланады. Ет жемей көбінесе өсімдіктен жасалған тамақпен көріктенетін адамдарға. Вегетариан дейді ғой оларды. Стресс және ауыр жұмыс істейтін адамдарға. Іш қатқанда тек тік ішектің қан тамырлары кеңейіп ауырғанда, токсикоз, дене салмағын азайтуға, жасаруға, күш қуатын көбейтуге, теріні жақсартуға, шаш ағармау үшін косметикалық маскаға қосады. Жөтелге, тәттіге құмарын жоюға. Женьшенді бәріміз білеміз. Табиғи кореялық қызыл женьшен. Женьшен тамыры құрамында тритерпендік сапониндер А, Б, С, Л, Е, линол, алиин, стеарин, пальмитин қышқылы, эфир майы, паноксен бар. Оның құрамында сесквитерпендер, фитостериндер, аскорбин қышқылы, крахмал 20%-ға дейін, ілік және пектинді заттар 20%-ға дейін, құрақ қант, физиологиялық белсенді заттар, панаквилон, гензинезиттер, сонымен қатар құрамында көптеген минералдар мен дәрумендер бар. Женьшеннің емдік қасиеттері бұрыннан белгілі. Женьшен сергеткіш, ауруды басатын әсерге ие, бас ми қабығына,
ми қабы асты орталығын тотығу процестерін ынталандырады, шаршағанды басады, жұмысқа қабілеттікті арттырады, өт шығару мүмкіндігін жақсартады және қандағы қантты төмендетеді. Аптогеннің және иммуностимуляциялық қасиеттерге ие эндокриндік жүйенің жұмысын жоғарылатады, жүрек жиырылуының амплитудасын үлкейтеді, өкпедегі газ алмасуды, қан қысымын қалыпқа келтіреді, көмірсулар алмасуын реттейді. Женьшен түйіршіктері иммундық жүйені нығайтады және жақсы антиоксиданттар болып табылады. Қан айналымын, мидың жұмысын және есте сақтау қабілетін жақсартады. Күніне бір саши ден, түске ден, ас ішіден 30 минут бұрын қабылдау қажет. Мұны шай түрінде, женьшенде ішуге болады. Шайнуға кальций. Магнимен Д витаминнен байтылған атуами шайнайтын кальцийның теңдесілген формуласы бар. Бұл сүт сарысуы ең сирек кездесетін және ең қымбат. Қолда бар зерттеулерге сәйкес, ол биожетімділіктің ең жоғары пайызына ие, яғни сіңімділігі 88-98% пайызға дейін. Көптеген өсімдіктер мен жануарларға кальций қажет, себебі ол тірі организмдердің барлық мүшелері мен ұлпаларында болады. Кальций жасушалық құралымдарда, жүйке процестерінде бұл шекеттердің жиылуына қажет және қажетті гормондардың өндірісінде қажет. Бұл мидағы қозу мен тежелу процестерінің тепе-теңдігі үшін қажет. Кальций жүректің тұрақты қызметіне және қалыпты қан ұйына байланысты. Ол аллергияға қарсы қасиеттерге ие. Оның қатысуымен аллергиялық реакциялардың көрінісі төмендейді. Шөп безгегі, есек жем, бронх демікпесі, квинка синуі тағы басқа ауруларды жеңілдейді. Қалыпты ұйқыны қамтамасыз етеді, қан қысымын төмендетеді, денеге радионуклидтер мен ауыр металл тұздарының аруға көмектеседі. Пікірлер. Оны да мен неде көп қарадым сайттарда. Пікірлер өте жақсы. Тырнақтар түзу және мықты болды. Тістер үгілмей қатайып дұрысталады. Аяқтың сіңірлері түйілмейді. Жүректің және нерв жүйелердің жұмысын жақсарады. Көзге арналған лютеин. Лютеин көздің денсаулығы үшін маңызды көректік заттардың бірі. Жетіспеушілік мәселесі көру өткірлігін төмендеуімен бірге жүруі мүмкін. Өткені ол күн спектрінің зиянды бөлігін көрсетеді. Бұл пигмент көзімізді сыртқы әлемнің зиянды әсерінен қорғайды. Лютеиннің жеткілікті мөлшерімен көз жасына байланысты өзгерістерге бейім. Атоми лютеин көрсетіледі. Визуалды стрестің жоғаруымен көру өткірлігін төмендетудің кешенді терапиясында компьютерлік көру синдромы, күн сәулесінде ұзақ тұру, көлік жүргізу. 50 жастан асқан емдеушілердегі тамырлы көз патологиясының кешенді терапиясында катаракта, глаукома, сетчатканың дегенеративті өзгерістері. Қараңғылық көрі бұзылған жағдайда түнгі соқырлық,
сәбилерге ұсынылады, нәрестелер емшекінен лютеин алады, сондықтан емізетін аналарға лютеин көрсетіледі. Қолдану әдісі: күніне бір рет тамақтан кейін банкадағы 90 капсула 3 айға жетеді. 12 мың теңге тұрады, ол қымбат емес. Айна 4 мың кетеді. Расторопша. Сүт ошағы бауырдың денсаулығын қолдайды. Антиоксиданты әсерге ие және бауыр жасушаларын бос радикалдардан қорғайды. Құрамында силимарин, розавин, В1, В2, В6 витаминдері, көмірсулар мен энергия алмасуын, энергия өндіруді, ақуыздар мен амин қышқылдарының ассимиляциясын жақсартатын, қандағы гомоцистеиннің қалыпты деңгейін сақтайтын пантотен қышқылдары бар. Бауырдың қызметін тазартуға, нығайтуға және қалпына келтіруге қабілетін силимарин олы заттардың бауыр жасушаларына еніне тосқауыл жасайды. Сонымен қатар басқа оларды зиянды әсерін тегізер алдында ыдыратады. Бұл бауыр жасушаларын қорғайтын және оның қызметін қалпына келтіретін бүгінге күнге дейін белгілі жалғыз табиғи қосылыс. Расторопша пайдаланған адамдар бәрі мақтайды, өйткені бауырға өте жақсы көмектеседі, тек қажет бауырымызға. Бір таблеткадан күніне 2 рет. Гингобилоба, келесі біздің дәрумен. Өте жақсы, өте көп адамдар көп жақсы көреді гинганы. Көп пікірлер сол гинганың алған адамдардың қараңыз. Гингобилоба жапырақтарының стандартталған экстракты. 24 мг флавон гликозид және 6 мг терпен лактон гигиеналық блистермен оралған. Уақытымен үзбей гингобилоба қолданылғанда кәрілік ауыстайды, мидың айқын жұмысы көпке дейін сақталады. Гингобилоба – табиғатты феномен. Бірінші ол антиоксидант. Эндокрин жүйесінде біздердің ішкі секрециясының жұмысын жақсартады, әсіресе асқазанның бездерін. Иммундық жүйеге, ағзалардың қабынуына қарсы әсері жоғары, иммунитетті күшейтеді. Вирустардың белсенділігін жояды, грипп, парагрипп, герпестің инфекцияларын. Сонымен бірге ағзаның биоэнергиялық күшін көбейтеді. Нерв жүйесінде гингобилоба нерв импульстарын жақсы өткізуде антидепрессант болып, мидың назар аударының естің функцияларын қуаттайды. Жыныстық жүйеде гингобилоба ерлердің ген функциясын, әйелдердің климаксында қан тамырларын дұрыс істеу үшін пайдаланылады. Қан диабетінде, рино ауруында қол аяқтың барлық қан тамырларының микроциркуляциясын жаңартады. Артық салмақ болса, целлюлитке қарсы курстарда, бағдарламаларда қолданылады. Дем алу жүйеде гингобилоба экстрактың заманда медицина пайдалы әсерін өкпе, бронх, астмасын жағымды тәсілдерін дәлелдеген. Бүгін ғана бізде офиста врачтар болған, сонда гинганы мақтады, ол астмаға жақсы болады екен. Гингобилоба мидың және бүкіл дененің қан айналымын дұрыстайды. Аш қарынға ең таңертең тамақ ішкенде бір таблеткадан ішуге болады. Бала емізгенде, жүкті әйелдерге 12 жасқа дейін балаларға қолдануға болмайды.
пікірлер, пікірлер айтады, вообще көп адамдар бұлай айтады, басым ауырмайтын болды, магниттік құбыластарын ауырайын өзгерістерін сезбеймін бұрынғыдай дейді. Аяғым варикоздан ауырмайтын болды. Ол өйткені тромболарды сондай жоқ қылады. Жүректің айнымайды, асқазаным жеңілденіп қалды. Алтынгүл абай, менде қазір басқа конференция болған соң тезірек. Иә, болды уже. Мынау ең соңғы. Просто қарағаным қанша уақыт қалды. Уақыт жоқ бізде. Тағы басқа дәрімендер бар. Оны каталогта, YouTube, Google-да көрге болады. Тыңдаңызға рахмет. Біздің байлығымыз ол денсаулық қой. Сол үшін біз бәр өнімдерді білуіміз керек, алуымыз керек. Адамдарға айтуымыз керек, өйткені көп атоми дәрумендер өте пайдалы, пікірлер көп, жақсы пікірлер. Сол үшін алу керек, денсаулығымызға күшті болады сонда. Осы чатымызда сұрақтар да бар, бірақ бізде уақыт жоқ, кешіріңіздер. Чатымызға чатты қазір скриншот жасайын. Группамызда айтып жіберейін. Қазір көрейік. 24 адам бар. Және чатымыздың